Еркекке жүрек керек, әйелге тірек керек. Кей адам кілтетпей келеді, бірақ ол жас балаға, сұлу әйелге және ұлы адамға ғана жарасады. Бұл үшеуінен басқаға біткен қыңырлық қырсықпен тең. Біздің жерімізде еркек діңгек, әйел гүл. Діңгек жапырақсыз, гүлсіз. Қазақша айтқанда қобас деген сөз. Әйел құнарлы топырақ, онда адамзат дәні өсіп жетіледі. Біз сол дәннің жемісіміз. Әйелсіз адамзат жемісі ешқашанда болмайды. Әйелдің сайқалы бірді ғана арбайды. Әдебиет сайқалының мыңға зияны тиеді. Ерте заманда қазақ ішінде қылмыс жасаған әйел зат үшін жазаның ең үлкені оның бұрымын кесу болған екен. Совет үкіметі орнағалы бері әйелдер өзін-өзі жазалап келе жатыр. Әйелдердің бір сезімтал қасиеті бар екенін мойындау керек. Олар үнемі жан сұлулығын тани білетін жандар. Әйелдер танымайтын жандарды ғана сүйеді. Қазіргі тарихта инабатты әрі сұлу, бірақ жүрегінен айырылған жаңа әйелдердің тобы пайда болды. Әйелдер ақылынан артық түсініксіз ештеңе болмас. Оларды бір нәрсеге көндіру мүмкін емес. Сондықтан да оларды өз-өздеріне көндіру, олардың сөйлеу тілін үйрену үшін мектеп қабырғасында қалыптасқан логиканың барлығын төңкеру керек. Ұсқынсыз әйел болмайды, еріншек әйел болады. Атың жақсы болса ер жігіттің пырағы, балаң жақсы болса жан мен тәннің шырағы, қызың жақсы болса жайқалып өскен құрағы. Әйелің жақсы болса бірінші иманың, екінші жиғаның, үшінші ырысыңның тұрағы. Әйел болмаса еркек есінен, еркек болмаса әйел ажарынан айырылады. Әйелге әмірін жүргізе білген мемлекетті де басқара алады. Әйелің көңілдесің емес, бүкіл ғұмырлық досың, әрі серігің. Демек оны біз егде тартқан әйел болған шағында да, кемпір болған кезінде де сүйеуге ерте бастан ойланып, дағдылана білуіміз ләзім. Ер адамның өмірінде бірақ әйел болады, қалғандары сол әйелдің көлеңкесі. Сұлу әйел алған өмір бойы қарауыл болып өтеді. Бай әйел алған өмір бойы құл болып өтеді. Әйел үйдегі ырысың, ол айбарлы қылшың, қыз түздегі өрісің, келін кеңейген тынсың. Олақ міншіл, қызғаныш күншіл, сырғақ сыншыл, бос сөз былшыл. Ерлер 4, ал әйелдер 6 сағат ұйықтауы керек. Одан артық тек балалар мен пессимисттер ғана ұйықтайды. Ақылды әйел ерінің атын шығарады. Ерден бағы жанбаған әйел ғаріп. Табиғат әйелге былай дейді. Қолыңнан келсе сұлу бол, қаласаң дана бол, ал саналы ақылды болуға міндеттісің. Әйел шынымен жылап алса, ажарланып кетеді. Әйел 40-қа келгенше өңін бермесе қасиет. Еркек 40-қа келгенше есі кірмесе қасірет. Қазақ әйелі аз ғана жәрдем бергеніңді ұмытпайды. Тезірек еселеп қайтаруға тырысады. Біз әйелді әйел сыңайынан таныған елміз. Әйел ашуланса жеңіледі, еркелесе жеңеді. Шын сүйе білетін барлық әйел патшайым. Әйел біткеннің бәрі де өздерінен сұлырақ көрінген әйелге жау келеді. Қазақ әйелін жан жолдасым дейді. Бұл үлкен сөз ғой. Жаны мен жаны үндес, ойы, арманы үйлес, егіз адамбыз дегені ғой. Саясат пердесін жамылғанымен, саясатқа сия бермейтін жайдарлы түсінуге әйел ойы зерек келеді. Әйел алсаң қарабал ақылдысын, сол болар басқалардан жақын кісің. Ағайынға, туысқанға қайырылса, дүниеде нағыз сол ғой мақұл кісің. Ерге аю, балаға қасқыр болса, ондай қатын алғанның күні құрсын. Әйел адамдар ешқашан құпия ұстауды білмейді, бірақ олар жүрегінде сақтаған затты өлсе де айтпайды. Ер жігіт ел жұртының панасындай, жақсы әйел әмме жұрттың анасындай, жақсыға ешкімнің де жаттығы жоқ, көреді бәрінде өз баласындай. Жаман болса әйелің, арманда өтер өмірің, артылғанда есекке. Әйел адам әрдайым жолдасының жанында жүру керек. Егер болмаса, онда ол оны ұмытуға хақысы бар. Әйел адам ер азаматтарынан адалдықты күтеді. Жылағанда жұбанышы,
құлағанда қуанышы болғанды қалайды. Қандай да болмасын, шешімді бірге қабылдағысы келеді. Алғаның жаман болса, үйіңнің іші шаң болар, ісіңнің бәрі қам болар. Сол әлімен тұрмайды, киім таңдап паң болар. Әңгіме жанжал қоздырар, өзгеден өзін оздырар. Жиынға киер жібекті, тезек теріп тоздырар. Қай жеріңнен тойдым деп, не көрсетіп қойдың деп, тағы өзіңді жазғырар. Кейбір уақытта әйел адамдар аман қалу үшін мыстан болу керек. Жаман әйел жігіттің тайдырады табанын, тарқылады заманын. Жақсы әйел жігіттің жақсы қылар жаманын, ұшқыр қылар шабанын. Жігіттің болса алған жақсы жары, сен болсаң бір Аллаға еткен зары. Баладай риясыз еркелеген, сен болсаң тағы да сол ынтызары. Әйелді қанша аз сүйсек, соншама жеңіл ұнаймыз. Жаман әйел жақсы еркектің соры. Егер менің көршім өз әйелін күнде соққанда, мен олай етпесем, әлемдік статистика бойынша екеумізде екі күнде бір әйелдерімізді ұрған боламыз. Істі талқылағыңыз келсе, ер адамға, жүзеге асырғыңыз келсе, әйел адамға барыңыз. Әйел адамды әдепсіздік құртады. Үйді басқарудағы туған мәселелерді түсінетін әйел, ел басқарудағы мәселелерді де түсінеді. Еркекті бұзатын екі құмарлық – арақ пен әйел. Ешкісі семіз, қойы арық, мал сорлысы, топырағы сортаң суашы жер сорлысы, әйелі семіз, ері арық, ел сорлысы. Ат жетім, өрен жүйрік шабылмаған, құс жетім, саятшысы табылмаған, әйел жетім өзіңнің тең тауып қосылмаған. Жаман еркек жар қадірін білмес, жайсыз әйел ер қадірін білмес, жалқау адам тер қадірін білмес, жетесіз жігіт ел қадірін білмес. Жетесіз жігіт ел қадірін білмес, некесіз әйел ер қадірін білмес. Әйел ана бір қолымен бала тербетсе, бір қолымен әлемді тербетеді. Әйел асқақтаса жылайды, еркек асқақтаса құлайды. Барлық әйел сұлу болып тумайды, ал 30 жасқа дейін әдемленбесе, оның жай ғана ақымақ болғаны. Не іске де әйел араласса, бәрі жақсы аяқталатынына сенімдімін. Әйел әлемді басқаратынын түсіндім. Әйелдер тек жасаған опасыздықты кешіре алмайды. Егер ойын ережесін басынан ұйымдастыратын болсаңыз, әйелдер оны еріксіз қабылдайды. Алайда ойын барысында ереженің өзгергенін жандары сүймейді. Бар еркек құбыжық, әйелдерге тек дұрыстап тамақтандыру ғана қалады. Қоғамның әйелдер секілді бір ғана құқығы бар, ол басқарылуға бейім болу. Әйелдің өз перзентін үйретіп, өсіруге ұмтылу қанында бар, және оған мұнымен бірге осыған сай қабілет бар. Оппозиция әйеліңнен басталады, ол сенің жанашырың. Мен үшін ең қиын соғыс, әйелім Алевимен болған соғыс. Әйелдер әйелдер үшін киініп, өзара бәсекелестейді, ол рас. Бірақ егер жер бетінде ер адамдар болмаса, олар тіпті киінбесте еді. Мен бүкіл әлем әйелдер үшін киім тігіп шығардым, ал олар келіп жалаңа шүруге тырысады. Әйелдің естелігі женсе, сұлулығы да арта түседі. Жақсы әйел ұл туса, патшадан болмас кемдігі. Қыз сипаты мойыл көз, тоқ жүз. Жақсы болса жұбайың қабағыңа қарайды. Асыл болса алған жар ханым емей немене, жайлы болса мінезі жаның емей немене. Жаман әйел алғаның жауы үйінде, жақсы әйел алғаның тойы үйінде. Әйел табиғатының өзі осындай, тыйым салынған тамырдың дәмін татып, әбден құмарынан шыққанша қинала беруге жаратылған. Бұл жалған дүниеде кімнің төрт құбыласы тең болады? Түзу мылтық, қыран, жүйрік аты бар, мінез құлқы мінсіз әйелі бар ердің төрт құбыласы тең болады.
Жаман әйел көп ұйықтар. Жақсы әйел жігіттің кесектен соққан кентіндей, сары майға былғаған алуа шекер жентіндей. Жаман болса жолдасы, әйелдің түскен торы да, шыға алмайтын мұңлықтың қазылған терең оры да. Алған жарың жақсы болса, ат үстінде дүбірет. Алған жарың жаман болса, шиге кіріп сыбырет. Тон бітпеске тон бітсе, қағу менен тоздырар. Жаман әйелге қоң бітсе, ер жігітті аздырар. Ештеңеге қарамастан үйлен. Жақсы әйел түссе бақытты боласың, жаман әйел түссе ойшыл боласың. Әйелдер адамды бесігімен баулайды. Өмірдің іргетасы солардың қолымен қаланады. Әйелдің қартаюы өмірлік трагедия. Мен өзім шілмін, шыдамсызбын, өз-өзіме сенімсізбін. Қателік жіберем, өз-өзімнен шығып кете аламын. Кейде менімен бірге болу оңайға түспей жатады. Бірақ егер көңілімнің қошы келмей тұрғанда, менімен сөйлесе алмасаңыз, көңіл күйім жақсы кезде де сөйлесуге лайық емессіз. Таранбаған әйелде бір мекеннің, таранған әйелде екі мекеннің миы бар. Тірі жан атаулы да әйел тек әйелден қорқады. Қорққанда да ақылдысы мен сұлуынан. Әйел еркектен кейін өледі, өйткені үнемі кешігіп жүреді. Семіз әйел болмайды, тар киім болады. Кез келген әйел махаббат жолында ерлік жасауға қабілетті. Тек әйелдермен және арам адамдармен жұмыс істеу қиын. Олармен жақындассаң тыңдаудан қалады. Олардан алыстасаң, олардың тарапынан жек көру туғызады. Пайдасы жоққа жалынсаң, семіз бір жемқор малмен тең. Жақсы қатын алсаңыз, Алладан жауға нұрмен тең. Әйел затын жалпы нәзік деп атайды ғой, бос сөз. Мықтының ең мықтысы, көнбістің ең көнбісі әйелдер екеніне мен кіммен де дауласуға бармын. Еркектер зорығып өлетін ауыр жұмыстарды бүгіндері қыңқ деместен әйелдер атқарып жүр. Оның сыртында үй тіршілігін істейді, бала өсіреді, кәрі ата енелерді күтеді. Жәнібек хан тағы бір әңгіме үстінде, бұл дүниеде кімнің төрт құбыласы тең болмақ деп сұрайды. Сонда жиренше шешен. Бұл дүниеде жүйрік аты, қыран құсы бар, өзі сұлу, мінезді қатыны, бес атар мылтығы бар жігіттің төрт құбыласы тең болады. Ханым депті.